Амзадам, өскемендік ардагер Валентин Кудрявцевті жерлестері осылай атайды. Соғыстан келгеннен кейін саналы ғұмырын жол полициясына арнаған майдангер өмірдегі басты құндылықтардың бірі адал еңбек дейді. 90-ға келген қария еңбек бәрін жембек тек үміт өшпесін деген өсиет айтады. Қазыналы қариямен кездескен тілшіміз Сәуре Елдартқызы баяндайды. Валентин Кудрявцев таң сәріден бері қонақтарды күтіп жүр. Байырғы жауынгер әлі де тың. Бір көргенінің-ақ әскери адам болғаны байқалады. Әр қадамы тәртіппен есептеулі. Еңбекке 15 жасынан араласқан. 17 жасында Украин майданына аттанды. Жан жақтан қарша бораған оқтан басымды бұға беремін. Осы қылығымды байқаған рота командир келіп, ұлым, ажал жетсе оқ қай жерден де болсын сені тауып алады. Керісінше оққа қарсы жүрсең сенен қорқады деді. Содан бастап оққа қасқайып қарсы тұратын болдым. Кескілескен соғыста минометші болған Украинадан кейін Польша Чехословакияны азат етті. Берлинді қоршауға қатысты. Еліне аман-есен оралған соң Валентин Кудрявцев жол полициясында қызмет етті. Бүгінде еңбегінің зейнетін көріп отыр. Есімі облысқа белгілі, ардагерді жыл сайын байырғы және қазіргі әріптестері жеңіс күнімен құттықтауға келіп тұрады. Бұлар сыйламағанда біз кімді сыйлаймыз? Бұларды ардақтамағанда кімді ардақтаймыз? Өйткені ол кісілердің бұл өмірде сіңірген еңбегі мол. Бізге жеңіс әкеп берген, бізге өмір сыйлаған адамдарды біз құттықтауымыз керек. Ал жол полициясының жас инспекторлары ауылында қартың болса жазып қойған хатпен тең. Біз ардагерлердің ұлағатты өсиетін тыңдаудан жалықпаймыз дегенді айтады. Валентин Алексеевич отанды қорғады, бізге бейбіт өмір сыйлады, заң саласында еңбегін сіңірді. Ардагердің әрбір жүрген жолы біз үшін үлкен үлгі. Ардагер өзінің еңбек жолын ерекше толғаныспен еске алады. Тұман атты көмекші овчарка етімен талай қарақшыларды қолға түсіргенін әріптестеріне әңгімелеп айтып отырады. Ал үйіне келген кез келген қонақты ет асып, қазақы салтпен қарсы алатын ардагер етсіз мерекені тойлау мүмкін емес деп әзілдейді. Зәуре Елдартқызы, Дмитрий Пыхтин, өскеменнен.